Excel Grade 5 for Kazakhstan Students Book Model 8, page 97-98. Саламатсыздар ма құрметті 5 сынып оқушылары. Бүгін сіздерде жаңа 8 бөлім спорт тақырыбы бойынша 97 беттен бастап жаттығуларды жасайтын боламыз. Exercise 1. Listen and repeat. Which of these words are similar in your language? Бірінші жаттығуда тыңдалымды тыңдап және қайталайсыздар. Осы сөздердің қайсысы сіздің тіліңізде бірдей? Спорттың түрлері берілген, сол шетінде play деген сөз тұрса, ал оң шетінде go деген сөз тұр. Play мен және go сөзімен келетін спорт түрлері бар. Play badminton. Badminton ойнау. Play water polo. Су полосын ойнау. 3. Play rugby. Rugby ойнау. 4. Play football. Футбол ойнау. Бұл жерде спорт түрлері. 5. ол basketball. Basketball. 6. Cricket. Cricket. 7. Hockey. Hockey ойыны. 8. Tennis. Tennis. Біздің тілдерде бұлардың барлығы ұқсас бірдей айтылады. Теннисті теннис деп айтамыз. Basketballды қазақша аударғанда баскетбол деп аударылады. Ал енді екіншетінде go мен басталатын спорт түрлері. Go swimming, жүзуге бару. Жүзу, swimming. Go cycling, велосипедпен жүру. Бірінші жаттығуда осы спорт түрлерімен танысып, екінші жаттығуға өтейік. How often do you these sports? Tell your partner, use adverbs of frequency. Сіз бұл спорт түрін қаншалықты жиі жасайсыз? Өзіңіздің серігіңізге айтыңыз, жиілік істеулерін қолданыңыз деген. Жиілік істеулердің схемалары берілген қарап тұрсаңыздар, ешқашан шұғылданбасаңыз, never деп жауап бересіз. Sometimes кейде болса 25%, кейде often деген жиі, usually деген әдетте, ал әрқашан десеңіз, always пен жауап беріңіз қажет. I sometimes play football. Мен кейде футбол ойнаймын деп тұр. Бұл жерде сіз өз жауабыңызды беруіңізге болады. I never play badminton. Мен ешқашан бадминтон ойнамаймын. I sometimes play water polo. Мен кейде су полосы ойынын ойнаймын. I never play rugby. Мен ешқашан регби ойнамаймын. I always play football. Мен әрқашан футбол ойнаймын. I usually play basketball. Мен әдетте баскетбол ойнаймын. I sometimes play cricket. Мен кейде крикет ойнаймын. I often play tennis. Мен жиі теннис ойнаймын. I never play hockey. Мен ешқашан хоккей ойнамаймын. I often go swimming. Мен жиі жүзуге барамын. I usually go cycling. Мен әдетте велосипедпен жүремін. Сіз де өзіңіздің қаншалықты жиі спортпен айналысатындығыңызды жазсаңыздар болады. Келесі 98 бет Reading 8A. Glasgow School of Sport. Glasgow спорт мектебі. Exercise 1. Read the title and subheadings and look at the picture. What is the text about? Бірінші жаттығуда тақырыпты және тақырыпшаларды оқыңыздар және суретке қараңыз. Текст мәтін не туралы? Listen, read and check. Тыңдалымды тыңдап, оқып және тексеріңіз. Суретке және тақырыпқа қарасақ, the text is about Glasgow School of Sport. Glasgow спорт мектебі туралы мәтін. Ал енді оқиық бірге немесе YouTube желісінен видеосын көрсеңіздер де болады. What is a sport school? Спорт мектебі деген не? At a sports school, there are school subjects like math, English, science, and geography. But every day, the students also do sports. At the Glasgow school, there is badminton, hockey, swimming, athletics, or gymnastics to choose from, so it's never boring. Спорт мектебінде математика, ағылшын тілі, жаратылыстану және география сияқты мектеп пәндері бар. Бірақ оқушылар күн сайын спортпен айналысады. Глазгоу мектебінде бадминтон, хоккей, жүзу, жеңіл атлетика немесе гимнастика бар. Сондықтан ол ешқашан жалықтырмайды. How many students are there? Ол жерде қанша студенттер бар? There are 1,100 students at the school and a lot of them are very good athletes. Every year they win competitions for their school and for Scotland.
What is next? Many students from the Glasgow school become athletes. They take part in important competitions like the Commonwealth Games and the Youth Olympics. Student Michael Jameson got a silver medal for swimming the 200 meters at the London 2012 Olympics. Қанша студент бар? Мектепте 1100 оқушы бар және олардың көпшілігі өте жақсы спортшылар. Жыл сайын олар өз мектебі үшін және Шотландия үшін жарыстарда жеңіске жетеді. Келесі не? Глазго мектебінің көптеген оқушылары спортшы болады. Олар достастық ойындары мен жасөспірімдер олимпиадасы сияқты маңызды жарыстарға қатысады. Студент Майкл Джеймисон Лондонда 2012 жылғы олимпиадада 200 метрге жүзуден күміс медаль алды. Next task is exercise 2. Read again and answer the questions. Екінші тоқдың тапсырмасына қайтадан оқыңыздар және сұрақтарға жауап берулеріңіз қажет. First, where is the Glasgow School of Sport? Glasgow School of Sport is in Glasgow. Second, what subjects are there at the school? Мектепте қандай сабақтар бар? There are subjects like maths, English, science, and geography. 3. What sports can students do? Students can do badminton, hockey, swimming, athletics, or gymnastics. 4. How many students are there in the school? Мектепте қанша студент бар? There are 1,100 students in the school. 5. What happens every year? Every year students win competitions. 6. What do many students do when they finish school? Many students become athletes when they finish school. 7. Which competitions do students take part in? Students take part in the Commonwealth Games and the Youth Olympics. 8. Who has got a silver medal for swimming? Кім жүзуден күміс медаль ұтып алды? Student Michael Jameson has got a silver medal for swimming. Екінші тоқдың тапсырмасы Find your school subjects and the 5 sports in the text. Which sport can you see in the picture? Тапсырмасында 4 мектеп сабақтарын және 5 спорт түрін текстің ішінен табыңыз деген қай спорт түрін сіз суретте көріп тұрсыз. Subjects: Maths, English, Science, and Geography. Sports: badminton, hockey, swimming, athletics, gymnastics. I see swimming in the picture. Біз суретте жүзуді көріп тұрмыз, соны жазып қоюларыңызға болады. Келесі тапсырма exercise 3. Write 3 things you remember about the Glasgow School of Sport. Tell the class. Өзіңіздің есіңізде қалған Glasgow спорт мектебі туралы 3 сөйлемді жазуыңыз қажет және оны классыңызға айтыңыз. Мысал ретінде, many students from the Glasgow school become athletes. Students study subjects like maths, English, science, and geography. Every year, students win competitions. Дәл осылай сізде есіңізде қалған кез келген 3 сөйлемді жазуыңызға болады. Келесі тапсырма exercise 4. Answer the questions. Сұрақтарға жауап беріңіздер. First, are there sport schools in your country? Сіздің еліңізде спорт мектептері бар ма? Yes, there are many sport schools in Kazakhstan. Бізде спорт мектептері бар, негізі көпшілігі үлкен Алматы, Астана қалаларында орналасқан. Негізгі қалаларда да спорт мектептері бар, Second, what is your favorite sport? Сіздің сүйікті спорт түріңіз қандай? My favorite sport is football. Мысал ретінде әркім өз ұнатқан спорт түрін жазсын. 3. What are your favorite school subjects? Сіздің сүйікті мектеп пәніңіз қандай? Бұл жерде әркім өз сүйікті пән жазса болады. Мысал ретінде My favorite school subjects are English, physical education and geography. Ағылшын, дене шынықтыру және география сабағы. Сізде өзіңіздің ұнатқан пәніңізді жазыңыз. Осымен 98-ші беттегі барлық тапсырмалар аяқталды. Сабақ сіздерге түсінікті, пайдалы болған болса, Smart Teacher каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаймыз. Goodbye.